Халқаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күні Маңғыстау облысында жемқорлықтан ада ұжымдар анықталып, жең ұшынан жалғасқан дертпен күресіп жүрген үздік оқушылар мен студенттер және қоғам белсенділері марапатталды. Жергілікті мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жемқорлықпен күресті күшейту мақсатында биыл бірқатар жобаларды жүзеге асырған. Жастар арасында адал бол тақырыбында бейнеролик пен дипломдық жұмыс байқауы жүргізілді. Нәтижесінде Каспий мемлекеттік университеті құқықтану факультетінің студенттері бас жүлдені жеңіп алды. Ал тарих ғылымдарының кандидат Орынгүл Табылдиева Маңғыстаудың ең абыройлы ұстаз атанды. Ал жемқорлықтан ада мемлекеттік орган аталымын сыбайлас жемқорлықтың алдын алу жұмыстарын үздік ұйымдастырған білім басқармасы иеленді. Жеңімпаздарды анықтау барысында ең бірінші қоғамдағы сыбайлас жемқорлық мәдениетін қалыптастыруға деген бағытталған өздерінің жаңа идеяларын, тың бастамаларын көрсете білген мемлекеттік органдар, сонымен қатар азаматтар, еңбектер бағаланды. Арнайы комиссия құрылды, сол комиссияның шешімімен осындай бүгін жеңімпаздар анықталып отыр.